Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев Спутник V вакцинасының екінші компонентін алды. Бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз хатшысы өзінің Facebook парақшасында хабарлады. Сондай-ақ елімізде отандық Казвак вакцинасын көптеп салынып жатыр. Жалпы бұл екпенің 50 мыңдан астам дозасы айналымға шығарылған. Соның 6 мыңы елорданың емдеу мекемелеріне таратылса, қалғаны аймақтарға жіберілген. Отандық вакцинаның тиімділігі 90%-дан жоғары. Бұл да Спутник V сияқты екі компоненттен тұрады. Еліміздің жетекші ғылыми зерттеу институтында даярланған екпе коронавирусқа қарсы жоғары дәрежелі иммунитет қалыптастырғыш қасиетке ие. Вакцинаны алғаннан кейінгі уақытта дене температурасы 37.5-ке дейін көтерілуі мүмкін, дененің қалтырауы болуы мүмкін, кей жағдайларда инъекция алған жердің ауырсынуы мен қызаруы болуы мүмкін. Қазіргі таңға дейінгі ондай қатты асқынулар болған жоқ. Қарағанды облысында кешелі бері 559 адам отандық вакцинаны алып үлгерді. Өңірге Казвак препаратының 4000 дозасы жеткізілген. Қазір Кеншілер қаласындағы номер 4-ші емханада өзімізде өндірілген вакцина салынуда. Мен 72 деп, бізге үйге звондады. Содан кейін осы шешім қабылдадық. Оған дейін 65 плюсқа плюстар етілмеді ғой, вакцинирус етілмеді. Сондықтан қазіргі алып отырмын. Павлодарда бүгіннен бастап автовокзал мен адамдар көп жүретін аумақтарда жылжымалы кешендер орнатылып екпе салынуда. Өңірде 26 мыңнан аса адам, яғни халықтың 5.9%-ы коронавирусқа қарсы екпе жасатқан. Облысымыз бойынша 138 екпе нүктелері ұйымдастырылған. Бүгінгі күні 87-сі осы жұмысқа тартылуда. Одан басқа 48 егу пункттері резервте бар. Енді қазақстандықтар қытайлық Синофарм екпесінде салдыра алады. Самұрық-Қазына шығыстағы көршімізден 1 миллион доза екпе алуға қаржы бөлді. Бұл 500 мың адамға жетеді. Бұған қордан 13 миллиардтан астам теңге жұмсалады. Амангелді Титхан, Руслан Нұрланұлы, Болат Аманбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.